Қазақ поэзиясының аса көрнекті өкілі, халқымыздың дарынды ақыны Қасым Аманжолов қазіргі Қарағанды облысының Қарқалы ауданында Қызыл деген жерде 1911 жылы дүниеге келеді. Әке-шешеден жастай жетім қалған ол біраз жыл ағасының қолында өседі. Алғашыда жаңадан ашылған ауыл мектебінде оқып, сауатын ашады. Кейін 1924 жылы ағасы Қасымды Семей қаласындағы интернатқа орналастырады. Онда 1927 жылға дейін тәрбиеленіп оқиды. Одан кейін 3 жыл Семей малдәрігерлік техникумында оқып, алғашқы өлеңдерін сол кезде жазады. 1931 жылы Ленинградтағы орман шаруашылығы институтына түсіп, бірақ денсаулығына байланысты және оқуын онша ұната қоймағандықтан, бірер жылдан кейін елге оралып, Орал қаласында Екпінді құрылыс газетіне қызметке орналасады. Жас ақынның көптеген өлеңдері осы газетте жарық көреді. Әншілік, әртістік, өнерге бейім, домбыра, мандолина бастаған бірсыпыра музыкалық аспаптарда еркін ойнайтын Ақкөңіл, жайсан жанды Ерке Қасымның Оралда болған оқиғасы, Оралдағы қазақ театрындағы қызмет еткен кезі өміріндегі ең қызықты, қымбат шағы болып қалады. Оның бойындағы туа бітті зор талантты осында белгі беріп, ақындық жолына біржолата бет бұрады. 1938 жылы тұңғыш өлеңдер жинағы «Өмір сыры» деген атпен жарық көреді. Жинақта енген өлеңдермен болашақтағы кемелденген ақын поэзиясын отты, лепті сыршыл мінезі талантымен жетелеген жол, шумақтар табылғанмен тұтастай алғанда жинақ ақынның әлі де үйрену, еліктеу үстінде екенін көрсетеді. Әсіресе көзге ауыз әдебиетінің 7-8 буынды терме, толғау үлгілеріне болып жиі шалынатын. Өлеңіне арқау етіп алған өмір құбылыстарын сырттай таңырқап, тамашалауға, көрген білгенін тәпіштеп, тізбелеп суреттеуге әуестік байқалатын. Махамбет, Абай поэзиясының көркемдік табиғатына терең бойлау, дүниежүзілік поэзиясының үздік, асыл үлгілерінен үлкен алымдылық. шалымдылықпен үйрену оның
буырқанған күшті талантын тез қанағаттандырды. Терең бойлап, ақындық өнерінің қыр-сырын табуына көмектесті. 1939-40 жылдар ақынның өсу жолындағы елеулі кезең болды. Нар тәуекел, Бурабай толқындары, Дауыл, Көкшетау, Орамал, Сұлтанмахмұт туралы баллада, Өз елім, Ғашық елім қайтейін сияқты тамаша туындылары осы жылдары дүниеге келді. Қасым Аманжолов көркем аударма өнерінде үздік шебері. Ол орыс, батыс және шығыс поэзиясының классикалық туындыларын, лирикалық өлеңдермен поэма дастандарын қазақ тіліне зор шабытпен аударды. Қасым Аманжолов өзінің батыл, ойлы, сыншыл да терең сырлы дауылды поэзиясымен әр буын оқырмандар сүйіспеншілігіне ие болып, жас таланттарға өте күшті әсер етіп келе жатқан біртуар дарын. Өмірден ерте кеткенмен болашақ ұрпаққа мол мұра қалдырды. Бейбіт өмірді, қан маңдайды, туған жер мен ата-ананы, достық пен махаббатты, көңіл күй мен табиғатты биік парасаттылықпен, шынайы сезіммен, зор тебіреніспен жырлады.